Жетісу облысындағы Қаратал ауылының тұрғындары бір айдан бері тіршілік нәрінен тарығып отыр. Өйткені ауыз су жүйесі істен шыққан. Салдарынан тек орталық көшеге су беріліп, қалғаны ескі құбырдан тасып ішеді. 3000-ға жуық жұрттың жайын тілшіміз біліп қайтты. Су бар ма екен көрейін. Бердігүл апаның бір айдан бергі әдеті осы. Бүгінде су келді ме деп тексеріп еді, құбырдан тамшытанбат. Содан соң келегін немересіне ұстатып, оны суға жұмсады. Су жоқ. Осындай міне күн көріп жатырмыз. Көрінген жерден су алып келеді. Ол не болады? Бір шағы, екі шағын ғана су әкелеміз. Ол бұтып кетеді. Ауыл халқы тіршілік нәрін кеңестік кезеңде тартылған ескі құбырдан алып отыр. Оның өзі екі үш көшеде ғана қалған. Сондықтан арбасын сүйреткен тұрғындар сол жерден су тасуға мәжбүр. 50 жыл болған шығар, ағып тұрған су. Оны қиған. Қаладан су ішесің деді. Ол су құрды. Енді қайта қосып жақта судың проблемасы ғой. Мына көшеге екі күн берсе, ана көшеге екі күн сусыз қалады. Негізі ауылдың басында жоқ, аяғында аздап болады. Жалпы алғанда ауылда су жоқ қазір енді. Қазір енді ішетін суды қойып, мына кір жууға қиын болып тұр. Осы су мәселесі бізге өте тапшы болып тұр. Елді мекенге 2019 жылы орталықтандырылған ауыз су жүйесі тартылған. Сол кезде құбырға қысым реттегіштің төртеуі орнатылыпты. Биыл соның екеуі бірдей істен шықты, дейді ауыл әкімі. Қалыптасқан жағдайға байланысты ол жауапты мекемеге хат жолдаған. Ауылдың әкімінен хат түсті. Соның хат арқылы біз материалды бәрін сатып алдық. 1 миллион ақша қаражат бөлінді. Орнататын техника, адамдар бар бізде. Түсірілім тобы барғанда аудандық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінің басшысы су реттегішті алып келді. Жауаптылар соны екі күннің ішінде орнатып, ауылдағы ауыз су жүйесін толықтай қалпына келтірмек. Шыңғыс Қалиден, Қуаныш Түргенбаев, Хабар 24, Жетісу облысынан.